Парижде өтетін 4 жылдықтың басты бәсекесінде Олимп шыңын бағындырған боксшыға 210 миллион теңге беріледі. Оның 250 мың доллары мемлекет тарапынан белгіленген сыйақы. Ал қалған 220 мың долларды бокс федерациясы табыстамақ. Бұл рекордтық көрсеткіш. Оған әкімдік тарапынан берілетін баспананы қосыңыз. Егер алда-жалда допинг дауына ілініп жеңісін жоққа шығарса, сыйақыны қайтармайды. Оны бұған дейін де талай рет көрдік. Спорт сарапшысы Асқар Хамиден осындай олқылықтар болмас үшін өзгерістер керек. Әлемдік тәжірибеде мен осы олимпиада чемпиондарына берілетін жүлдені негізі Шығыс Еуропаның кейбір мемлекеттері мысалы жаңағы сіз айтқан 250 мың долларды былай екен, спортшы олимпиададан жеңіп келсе, оны алдағы 10 жылдық карьерасына жалақы ретінде бөліп беретін мемлекеттер бар. Осындай идеяларды бізге де қарастыру керек сияқты. Былғары қолғап шеберлері үздіктер қатарына енсе өзге спортшылардан 2 есе артық сыйақы алады. Осы тұста көпшілік бұл соманың өте көп екенін айтып дабыл қақты. Бірі Токиодағы кемшілік қайталанбас үшін спортшыларға мотивация берілуде десті. Париж жолдамасын 7 боксшы иеленді. Оның 5-еуін Италияда алды. Барлық жеңістерім жетістіктер еңбекпен терінің арқасында келеді. Әрине мотивация керек оларға. Өйткені күндіз-түні олар еңбектейді. Жыл 12 ай болса 8-9 ай, мүмкін 7-8 ай үйлерінде болмайды. Кейбіреуінің отбасылары бар, бірінші балалары бар. Құрметтеп, қошеметтеуіміз керек.